Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен әмбебап песочное тестоның рецептімен бөлісемін. Бұл қамыр бізде неше түрлі пирогтарға, печеньеларға мінсіз үйлеседі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасау үшін бізге керек заттар: бөлме температурасындағы май, жұмыртқа, қант, ұн және де разрыхлитель. Алдымен майымызға қантымызды салып, екеуін жақсылап миксерлеп аламыз. Жұмыртқамызды салып, тағы да жақсылап миксерлеп аламыз. Електен өткен ұнға разрыхлитель қосып, екеуін араластырып аламыз. Ұнды қамырға бірнеше бөліктен қосып отырамыз. Қамырымыз қою бола бастаған кезде қолымызбен қамыр илейміз. Сонымен біздің песочное тестамыз дайын, өте керемет, жұп-жұмсақ болады. Дәл осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл қамырмен неше түрлі печеньелар, сметанник, творожный пирог деген сияқты заттар пісіруге болады. Келесі видеода дәмді пирог жасаймыз.